Күн яхшы болсын баалы радио тыңлаушылар, эфирде Қарашай Шеркеш үкіметтік телерадио компаниясының Ноғай бөлігі. Микрофонның алдында журналист Алимат Матакаева. Басылайымыз тарихтын бетлерін ақтарып деп аталған радио беруімізді. Көп өмірлердің бойында Керу Кавказ өзіне көп мүлетлі, ақыр түрлі тілі, дінлері түрлі болған халқларды бауырына басып келеді. Бүгінгі күнде бізім үртімізді дін, тіл, сипат пен басқаланатыған халқлар яшайдылар. Ем яшайдылар олар тіл бірлікте, ем достылықта. Ама басқалықлардан басқа болып, бізім халқларда байланыслар, ем ұсайтаған ерлерде аз туылар. Бұғын біз сондайда басқа, ем сондайда ұсас қазақлар, ем ноғайлар ақында хабарлақ боламыз. Қазақлар мен ноғайлардың байланыслары қазып қарағанда бек тереңге кетеділер. Оның ақында қазақлардың әскершілік атларда ноғай сөзлері, киімлері, байыр атлары, а ноғайлардың маданиятында бүтінді әдебиетінде айрым болып тұратаған қазақ ерлерді шатлайдылар. Орта өмірлердегі ноғай сөзінде қазақ шығып кеткен батырлар ақында ерлер де бар, а қазақларда ноғайлармен байланысты тарихлар аз туылар. Оның да басқа болып ноғай халқының тұқымлары арасында қазақ деген тұқымда күшкейті ол. Олардың еңді белгілелшісі Ноғай ел федералық мұданият автономиясының башысы Валерий Казаковпан сол айқаслар ем байланыслар ортақ тарих ақында хабарласпаға амал таптық. Валерий Сибирович, мне көптен бері мұрадым бар едім мен өзімде, мне қазақшылық ақында айтпаға, Ноғайда қазақшылық ақында. Не десең, ені со сөз, со аңлам бек жиыр асады бізде. Мне оқсам қазақшылық кеткен, қазақ ерлар дейміз. Ноғайда целыны үйкен бір не бар сондай бөлік қазақ ерлардан сүзгенде. Сіздің тұқымыңыз қазақ болып болған себеп, әлбетте сіздің де бір байланысларыңыз болмай ойлап тұрмын, қазақшылық бар. Соның ақынан естігеніңіз бар болса, білгеніңіз бар болса айтсаңыз арылады. Аш бізге, бізде Казаков деп мына сөйле советский заман кейін заманда айтылған. А деп біздің тұқымға айтылатын еді, қазақ ұлылары дейді. Қазақ ұлылары. Аша қазақ дегенде де ол үлкен теме бір күшәш. Тура айтасың, аша бізде қазақларға әрбірінде бізде өзінің ырғы, өзінің несі бар да. Бізде аталарымыз айтады, вообще де біздің тамырларымыз өзіміз қыпшақлар. А деп қазақ болатын біз мына ең үлкен атамыз да. Соның келеді бізде тамырымызбен бірге келеді. Тамырымыз біздің мына сөйлеу буква фадай. Мына латиницада фадай болып тұр. Аслын есімі фадай болып тұр үлкен. Ол, значит, несі аты оның, ну, шөміш тамға деп бар, ода фыға сөйтті, несі. А біздің неміздің аты Саразман ұя дейтар еділер, қартлар. Саразман ие, Саразман ие деп сөйлейдер, ақартылар, зат екен білмейміз Саразман ие екен. Ол да сөз сөзінен шықты бір бағы, неден зат Саразман ие деген зат екен ол деп сұрайдылар да, бұл тарақ тама деп бар, сөмш тама деп аттар бар тен, әрбір өзінде сол атын мен, а бізгін Саразман ие деп, бір ұзын ат бол көріне дөзді. Сонан сөз, балаларым бір өлер сон сора, сора үшін Саразман ие зат, мен атамдан сұраймен Саразман, ол білмейді. Еңгі көн ақайымыз Харун деп бар еді, мен атамым мен көрмін десе. Ем Махмуд деп бар еді. Екіне сол екі қарттан сол шешереміз түзілген заманда, мен өзім сол шешеремен асатқан заманда, сол мен қазақ деп дегенін деп, қазақ деп. Сол несін деп тамбадын дедім сұраған. А өзім сол заманда тамбадын аты болатын деп білгенде жоқпын, сұраған да жоқпын. Қызыл атты жазға жоқпын. Жазаман қаза деп, сонымен жазып тұрма Казаковтар екеулерін кеткен дейтін, сон ерге келген заманда, сон ерден яқы өзі бізгі, аняқта яза, жазып тұр, несі яза, аняқта қаза деп, сон қазақ деп, нерде сон қазақ деп тұрады, сонымен еді, нерде кетті қазақ тамыр деп. Біздің тамағымыздың аты сондай не, фыдай болып тұратан, Саразман ие, а жазыптардың тамғасы сынық ұя. Сынық тамға деп дейтеді, сынық ұя деп дейтеді деп. Тауарықларымыз біздің мұнай еріміз не. Сонан себепті, сөйтіп, сұқ қалған, Саразман ұя деп не қалған. Ем, біреуді сұрағанды етпейміз, азынан қайты Саразман ұя, бір әлесі көрі фыдай болып салақсын деп басқазықларға салатты, басқазықларға салатты, басқазықларға салатты.
Саразбан тарихта, адабиятта белгілі адам болған. Оны тен қазақлардың жетекшісі деп те біледілер. Ама оның Ноғай Саразбан деген аты көп сұрауларды тудырады. Бұл атпан Валерий Казаков Әл Адабиат институтында оқитаған заманларда бірінші кере расады. Оның юық досы Василий Белокрылов, соңында белгілі совет жазушысы, 11 кітаптың авторы, оның тұқымына ес етіп, яз жазушыда өз үзілеулерін етпеге дәурендірді. Мен жөн литературный институтта оқимын. Василий Белокрылов деп, мен бір литературный институтта вещи курс оқитан писатель бар еді, сол Донской писатель. Сомада, в общем, ну, язушылар нелер бұл қаптасамыз да, неде, общежитие да, неде, сон. Нау менен сұрайды, қазақ да, қазақов да, деймін, мен қазақ ұлары, деймін, қазақ ұлары. Ну, радоначальник у вас есть, мен тұрмай, есть, деймін, ну, у нас тамға называется, деймін. Радоначальник или не радоначальник, я не знаю, деймін. Ну, тамға у нас называется, деймін, Саразман Уя, называется, деймін, тамға. Саразман Уя, деймін, да. А что такое Саразман, деймін? Саразман деген сөзді білмеймін, аңыз? Курский вокзалға кетіп отырды. Отырды деген заманнан айтады ма? Белокрылов. Ты дейді, этот, вот этот Саразман, вот этот, ты мне, когда приедешь, расскажешь ты мне это, что Саразман, у меня есть к тебе очень такое предложение там, ну дальше там узнаешь. Ну Саразман у нас тоже известный, дейді, у нас тоже известный. Я хочу узнать, дит, это что означает дит. Этому человеку, что там известно? Ну, известный, с тобой связанный, известный, со мной связанный, известный дит. Сама Чегамер его. Сам Сураймен. Саразман, да, что он не сумел, я ломан, не имею, там она от найтами Саразман. А за таким мы имеем, за что ты? Вроде бы мы. В общем, Дагестан, Нега, Аскер Мусаич, теперь это глава района. Он мен де бір компаниер отырамыз, ол кандидат науқтың несін, доктор, кандидат науқтың, по-моему, несі, по животноводству, не сельский хозяйство. Мен де ма, сен ученый, кандидат науқтың, может, сен білеп отырсың, Саразман ее деген зат ты. Ну, а біз подозреваем, что Саразман деп, почему-то сен Саразман деп. Короче, қарына ойдан, Ставропольский край, барған барға ері Саразман, бір рәдім білмейді. Мұнда бізді қолында Саразман зат екен білмейді. Уже это слово устарело, и, значит, йойтылған. Еліксі уже күз, мене, күзгі таватын, уже мен Москва баряқпын, командировка баряқпын. Хабарын ескентті, шешпеш өлеймізді қаралды да. Амитпей, не, салай, ағаларым, дейлім, салай сауыз ұзыман. 80-ші yıllarda, 81-ші мили, 82-ші yıldan sonra, шешпеш өлеймізді, деді. Сызыманда Қайырбек сұрайды, Казаков Қайырбек деп, мен, байраны ағам. Майда, сен дейді, Саразман дейді, таңдаштырма білдің бе дейді, майда. Москва варяқсын, тәрмен ұрға айтқаманды, Москва варяқпан, деп-деп, сон айтсам екен, ато ұят, не деп, ана көк без родын дейді, атын білмейміз, тамғамыздан. Сон мұна айтады ма, аш сен сон білмейсі ме дейді, сон Саразманды? Мен айтсам, білмейм бен, аш сен білесі де дейді, білмейтіп, сізде білмейсі де біреуізді. Неге дейді? Оның ұйты үшті мен дейді, ана Толиктің өзі өлет дейді. Толик дейтаным, Мадина деп қызы бар, қызыл тоғайда тұрады. Сон баласы Толик деп, кішкей бала. Осы өлі ана, неде, су ұшпада, өзінің үш баласы бар, сөй баласы. Сон кішкей деке бала, кастролының басын қапқа шетін, рул етіп, сызымын ойты, Саразман деген зат, Толик сында кешті, ана жүж деп келіп, артыман янасып, машин болым янасып, ұштып тармайды деп. Сонан сөйле Толик, Саразманды көрсіз қалып балам, Саразманды көрсіз дейді. Ана деп, виноградник тасында білеміз деші, деп барады деп, асаға көрсіз. О, асаға Саразман екен мен, сол заманды Саразман дейтан білген дейіп бар. Деп бармама көрсіз деп, асаға. Ау ма дейін, ашы. Сол манды, Амит Биярдан елден, біраз сіз ескен, қай бір бала айтат дейді. Сол Мадина қызы, неттен дәне бұл, Пол Юадан-да. Мен айтам, Мадина деп бақырамын, Қайырбектің қызы. Қара шығаш тәне қызы. Ау, шығады анын. Мен айтам, асаға зат деп айтады, аға деп, сізді қызыл тоғайды қайтып айтады. Саразман дейді анау. Ол өлі анау, осы Қайырбек беріп паткол өтіп, нетем екенім, мұнар шешпеш өлі, сон артын ақырын деме отырдымды, машинге соқтым анау тоғайға. Тоғайға барманда, машин сататан, сатып үйретен бір яс бар анау. Осы мана қызыл тоғай Анамынан сөйлеп, мен айттым, мына нелер нарком, сіздің зат Саразман дейді, ну, дұрыс Саразман дейді. Саразман деп, қызыл тоғайды айтылатын,
артына кайтып келдим де, ии сонун кимден сураймын, саразман экенсиң, неден этимин? Москвага келемин, со очередной неге со командировка, мен со Васия Грамова сил. Ну что ты узнал там, со саразман как ты? Мен это мада узнал. Что это? Что это означает, дин майда? Мен это мен это аса деймин. Аса? Да. Ты знаешь, ты саразман, ты наш первый донской атаман, дин. Саразман. Первый наш ты донской атаман, дин. Ана журнал «Дон» дейді, анды маған шығарып берді. Это я тот раз тебе не дал дейді. Вот мұндарын оқыды, ана журнал «Дон»да жазылған, сон саразман там, ана деп берді. Ну, мойында қашыма, несімен, ну, жөне нетілген. Саразман деп, сол, не сезі. А, бізім қартларымыз, нелеріміз айтатан еді. Что, не, со, мұна, ну, ана саразман несі, не келетті. Жазыптар көшіп келетті, Балтамырзаға кенттан да. Ең икон атамыз, Eşterek'in elinde hanının kızına kaçkan dedi. Sarazım'ın hanının kızına kaçkan dedi. Sonra tavarlar, kartların arasında var zaten. Sonra gönderdi etken, sonra o şimdi buna, onu kim biraz genetik iski kaydıyken, bu Sarazman dedi. Yani. Sonra zaman bana başlayacak. Вот поэтому, diyor, o zaman, razarit это осинное гнездо, деп ne çıkan dedi. Ana, kazaçineler, они же не подчинялись. Россияда не подчинялся и Ордаға да не подчинялся. Сол ортасын тұрған, соны ойлайды. Оннан соң уже мен уже донған неге, уже мен казачистладың, еді біз Иса Капаев пен немен бір басталықты. Паляза біздің етпеңізді, қазақ етпеңізді, бізді нетикісті афактиски, бізді терский казақ, неде мені любой ауыларды, қарттарды, неде карточкелер бар болса, тұқы деп тұралар апелектерінде, Қазақтардың мені сүйіштеткені бізде өзі ойлап, қонай милиция депті, неткімді граница, біздің генералдарымыздан енді белгілі. Вот, бізде казачество болған ойда. А фактически он казачествоның несі? Ол ана еще мен сөйле государстволар мені құралғандардан да алдын. Одан ойдың несі? Ойда, значит, кеспісі. Кеспісі дейтін специальность. Қазақ деген ол фактически по большому счету специальность. Олар ауылдармен нетеді, жиылысып ауылдармен. Сөйлеп тілмен айтқан заман да зарабатқа кетеді там оны ауыл жиылады. Ауыл жиылады да, міне сбор ес ауыл деп айтады, ауылдың иесі деп сол нетеді. Соның ішінден айырадылар иконнерін ата деп, атаман дейді анымын. Одан соң ана мынау қосшым дейді, қосты қос атаман дейді, мына кошевой атаман дейді, көшірілгендер ес ауыл кошевой атаман дейді, атаман ноғайдың сөзі бұрыннан келген. Сол солай соны көшіп кетеді бұндар, мына неде мында ауылда несі қалады, олар мына ақ қаз дейді, это узаконенные белые гуси, ана дикие гуси деп те айтатындар бар наемниктерге, ақ қаз деп соның настоящий несі. Ана сон потомоклар, Абхаздан потомоклар сөйтіп бізді. Бізді Новайда басқа мүлетлерге көрі, басқа мүлетлер есі письменні қалдыратан болса, апусим летописец науынады қалдырған, науынады язған, науынады язған деп язып, ол язылып қалдыратан болса, бізді Новайда ауызлама нететан болын. Міне, тауарықларым, тарихларымыз бізді тауарық болып, міне, ауызлама айтылады. Сон бір-бірінің айтып, басы баратан болын, мінесі. Соға көріп, соға ауызлама поэзиямыз немізде бір конаны эпослар нелер қалдыларды, мені сөйлі ерлар мен елер мен сөйлер бар язылады. Аудана тарихымыз, берілетен тарихымыз, көп ерді неткен, деп қараған заманда шығады ол. Ауызлама айтылған тарихтан шығады, подтверждение табады европейский мені путешественниктерден, арабский путешественниктерден, қайдан білейін, турецкий путешественниктер. Со қайырды со жазбама жазып, қол жазбама неме жазып қалдырған нелерді, мені сөйлі ол табыла шәкілігін табады өзін. Сөйлі орыс айтқан заман подтверждение, бізі мені ауызлама, Немізді сол историямызды, тарихымызды. Оның себепті көп заттарды, міне деп алып қарым, міне тектінеуім бүгін қалқоздың заманлары болды бар дейе, міне қайдан білейім, раскулачивание болды, переселенелер болды, аналенелер болды. О көп ерлерді язылмайды, кімсенің бар бар кейпіңіз деп қалайын деді. А деп бір-бірлеріне хабарларымын айтылғандар, ол заттар көтері затты бар. Міне сен как журналист барып, тергеймен десең сол қазақтың несін. Міне барып қараса, бұрынғы атайларын несі қараны ретесің, дедушкалар, прадедушкалар, мұнда қазақ бармаған, қазақ шықпан несі ек мұнда, ауылар ек. Міне сөйлі әркен қалқтарымыз несіміз, міне мұнда Бекжар деп болған. Мұнда мұнан шыққан Кивалов деп. Ол міне, ол ана Кивалов дейтін сотник болған. Ана біреуі
da oşum sonra neyse o diki divizyadan etkiler onu. Onu ekevi olup anda 40 adamda kılıçman kovalap sonra yani 40 adamda ekevi olup sonra arvunlar karun ne de suunlar yana aydap ketken etkendi. Anı eke varsa yana cuma kuluplar var. Yaktan neyzer var. Bana, kop ne, kazaklar. Kazak çıkıp ketken kızal yapmasa kızalmağa gerek. Yarlı karu yok. Neyse, anda kalındı. Kız tuğsa, alın kız tuğsa, hayırlı olsun 40 duvarın dediler. 40 duvarın dediler, 40 tane yeme, ne bize de sorup de. A kop ne de böyle kalına verenler, kızına. Ne? A şu olsa kız da alayak için, bütün de baygın kızına alayak için, bütün de hanım kızına alayak için, kısın kalın bunları. Onun sebebi de kazak çıkıp kete tam bunlar zarabatka. Onu puta dediler, abreklerimin, abrek titan, Abrek titan ol, ol uça tonav yürütan, tonav yürüdü. Ol bunu şarttı mı da söyleyin demin banditizm de şarkı etkiler. Patnaşin yok neye. Abrek bomba oladı ona, ona bana kimde Robin Hood de olup ne de olup bana nelerde şartan diyor. Onlarla da abrek de son dediler de itme oladılar. O regional uğramıyor. Biz Nogay olup, millet olup, biz Evrazizki halk olmanın sebep. Ağır bir yerde biz götürür yerde Karin Nuy mı sağlı yerde? O dene son, son da nelerden yaşamada unutulatan. Yine son da alimet baylanıslar tabladılar bizim yarasaklı yaşarlı yurtumuzda. Bizim Nogay'dan tarihi bay, alimet ekeni tağı da bir geri seyirsin mi bulmaysın. Kıyı götürsen, kıpşak şağar degen taqpaq kasap, terin kassan Nogay'dan atı, avulgu danqı, sözü şıqbay bulmaydı. Şekem koban ayqasqan yerde qart keşudün qırından gözüm merekte Nogay elde bu yerde ajıqala bolğan asqar tawdı siyentip Akmeşip turgan kart keşu kart keşu aytpa onu kerek tu sen bilesin korgesin Yas yürekim kesersin Kart atadım mıradım
Радио тыңдаушылар, соңғы ман тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған радио беруіміз соңына келді. Яхшы қуаныңыз.